Анашым, өзіңе айтатын жаңалығым көп. Соңғы уақытта көп жылап жүрмін. Сізді сағындым. Қарным ашқанда сіздің ыстық бәліш пісіріп, аш болып қаласың деп, сабаққа кетерде сумкама салып беретінің есіме жиі түседі. Көршіміз әрі сыныптасым Құралайдың шашын әдемілеп екі өрім қып, анасы бантик тағып беріп жатқанда да шылағым келген. Өзің білесің ғой, Құралаймен сабаққа бірге баратынымды, үйіне барып күтіп тұратынымды. Ал менің шашымнан ешкім сипамағанына 3 жыл болды. Сізді көрмегеніме де 3 жыл. Мен ең алғаш мектепке барғанда өте бақытты едім. Өйткені жанымда өзің болдың. Сол жылы қыста мен сізді жоғалтып алдым. Анашым, көп адамдар ақ кілемге орап алып бара жатқанында да еш нәрсеге түсінбесем де, енді қайтып көрмейтінімді сезіп артыңнан жүгіргенмін. Бірақ Құралайдың анасы мені жібермей ұстап қалды. Содан бері сізді күтем, келмедіңіз. Далаға аппақ қар жауғанда жаурап қалды-ау деп ойлап, жолға елегізе қараймын. Өткен жолы қатты жыладым. Неге екенін білесіз бе? Сіз кеткен соң әкем үйге бір бейтаныс әйелді әкеліп, енді анаңыз осы кісі дегенде дымға түсінбей шошып түскенмін. Ана елден жылуы іздеп, кемсеңдеп бетіне қарағанымда өзіме қадалған сұп-суық жанардан тайсалып, дыбыс шығара алмай үнсіз жылағам. Одан бері де 3 жыл уақыт өтті. Мен 9-ға қарадым. Кішкене ес жидым. Өзімнен басқа ешкімге арқа сүйе алмайтынымды біліп, ештеңеге шағымданбайтын болдым. Аш қалсам да үнсіз көнуді үйрендім. Әкем үнемі жұмыста. Үйде ана елмен екеуміз ғана қаламыз. Анашым, кеше сол әйел мені аяусыз қорлады. Шуған ыстығының майы кетпеген деп жазалап далаға жалаң аяқ қуып шықты. Ақ қарда ұзақ тұрдым. Ешкім мені іздемеді. Үнсіз жыладым. Сенесіз бе? Күннің суықтығы соншалық, көз жасым кірпігімде мұз болып қатып қалды. Суыққа тоңғанымнан аяқ қолым екемге келмей сіресіп қалды. Кешкісін үйнен оны мұныға шыққан Құралайдың мамасы менің түрімді көріп, шошып айғайлап жіберді. Жылап жүріп, үйіне апарып, жылы көрпеге орап, ыстық шай берді. Өзіме келген соң үйге алып келіп, өгей анама, сенде жүрек бар ма? Титімдей қызды өлтіресің ғой. Сол ыдысты өзің жусаң да өлмейсің. Енді тағы осындайыңды байқасам, әкесіне айтамын, деп ұрсып кетті. Оған қысылған өгей шешем жоқ. Қорлаудың басқа амалын тауып алды. Сәл жақпай қалсам, темір аяғы бар орындықты көтертіп қояды. Оның салмағы басында білінбегенмен уақыт өтуімен көтеріп тұруға шамам жетпей, қолым мұздай темірге қарсып қалатын. Сондай сәттерде ылғи өзіңді ойлаймын, мама. Биыл қыс қатты болатын сыңайлы. Бұдан 2 жыл бұрын алған етігім аяғыма тар болып қалды. Аяғымды етігім қажап, ақсаңдап жүргенімді көрген Құралайдың анасы Құралайдың кимей тастаған етігін берді. Ескі болса да бүтін. Анашым, сіз келгенде ештеңеге шағымданбаймын. Киімім жоқ, етігім тар деп мазаңызды алмаймын. Тек сіз келсеңіз болды. Өйткені мен басқа адамды мама дей алмай жүрмін. Сізді қатты сағындым. Сіздің мені қатты жақсы көретініңіз, еркелететінің бәрі есімде. Кейде сабақ оқып, немесе үй тірлігімен алаңдап кеткенде мені ұмытып кетті деп ойлама, анашым. Мен сіздің суретіңізді шкаптан тауып алғанмын. Оны ешкім көріп қоймасын деп көйлегімнің жеңіне салып жүрем. Сағынғанда, тоңғанда, қарным ашқанда, қасымда мейірлене құшақтап отырғандай сезінемін. Иә, мама, үнемі қасымда жүргеніңізді білем. Мен сізге жаңа жылда сыйлық бергім келген. Бірақ оған менде ақша жоқ. Сондықтан өзім жемей, сіз жақсы көретін батончикті сақтап жүрмін. Сізді қуантқым келеді. Келгеніңізде тезірек келші, мама.